қазақстанда көктемгі әскерге шақыру науқаны басталды ақтөбелік әскерге шақырылғандар жаңа жеңілдіктерді пайдаланып ұбт дан өтпей ақ жоғарғы оқу орындарына түсуге бел буғандардың қатарында болды қазірдің өзінде тоғыз азамат құжаттарын дайындап жатыр ал жазда олар әскер, әскери институттардың студенті атаны үшін мерзімінен бұрын әскермен қоштаспақ тақырыпты жиырма жастағы даниил глющенко туризм менеджері туған жері алматыда мамандығы бойынша білім алып жұмысқа орналасу мүмкіндігі болған алайда ол әскерді таңдады жедел қызметті ақтөбе қаласында өткеруде енді ол әскери формамен қоштасқысы келмейді биыл азаматтарға әскери жоғарғы оқу орындарына ұлттық бірыңғай тестілеусіз түсуге мүмкіндік беріліп отыр сонымен қатар білім ақысы толығымен мемлекет есебінен төленеді четыре года получается вот закончил и сразу в армию пошел төрт жыл бойы оқыдым оқымды бітіріп бірден әскерге кеттім өз еркіммен мен әскери бөлімге өзім хабарластым мен келе аламын ба деп сұрадым қазір әскери борышымды өтеп жатырмын маған бәрі ұнады әскери саладағы қызметті жалғастыруды шештім әскер қатарына шақырылған тағы сегіз ақтөбелік жігіт офицер атанғалы жатыр олардың барлығы еліміздің әскери жоғарғы оқу орындарына түсу үшін құжаттарын әзірлеу үстінде егер бәрі жақсы болса алдағы төрт жылды казармада өткізеді елімізде үш жоғары әскери институт бар екеуі алматыда біреуі ақтөбеде әскер қатарына көктемгі мерзім бізде енді қазақстан республикасының заңына сәйкес және қазақстан республикасының президентнің жарлығына сәйкес жылына екі рет өткіземіз көктем және күз болып бізге берілген тапсырма облыс бойынша жылына екі мың екі жүз адам соның мыңда бір жүз адамы осы көктемгі әскери қызметке шақыруға жатады жаңа айтып кетті оныда оның ішінде жаңа айттым ғой қарулы күштердің қатарына жаңағ қарулы күштердің басқа да әскери құрылымдарына бөліп айтқан кезде ә, сандарын айтып жеткіздім денсаулыққа келер болсақ дәрігерлер жастардың жиі аллергия мен миопиядан зардап шегетінін байқаған әскерге шақырылған әрбір екінші азаматтың көру қабілеті төмен тері аурулары бар тіпті физикалық тұрғыдан мықты жігіттер де осындай диагнозға байланысты медициналық тексеруден өтпей қалуы мүмкін дейді дәрігерлер бірақ бұрын жиі кездесетін жалпақ табан, семіздік және сколиоз қазір сирей бастапты последнее время отмечается рост аллергических заболеваний диагнозы соңғы уақытта аллергиялық аурулар көбейіп кетті бронх демікпесі диагнозымен тексеруден өтіп жатқан адам әскери қызметте жарамсыз ішкі ағзалардың аурулары асқазан жарасы қант диабеті жігіттер жиі тіркеуден өтеді олардың арасында біз бірінші типті қант диабетін анықтаймыз әскерге шақыру жасындағы қазақстандықтардың қызмет өткеруіне қарсы көрсетілімдер болмаса оларды кез келген әдіспен әскерге алуға тырысады өткен жылы әскери қызметтен қасақана жалтарған облыстың алпыстан астам тұрғыны айыппұлмен жазаланған ал несие мәселесі әлі күнге дейін өзектілердің бірі болып қалып отыр соның салдарынан әскерге шақырылғандар отан алдында борышын өтей алмайды өйткені кешіктіруге жол берсеңіз айыппұл өседі ал болашақ сарбаздың туыстарының оны төлеуге мүмкіндігі бола бермейді бірақ қазір мұндай қарыз алушылар үшін несиелік демалыстар енгізілуде сарбаздар әскерде борышын атқарып болғанша несиені өтеу бір жылға кейінге қалдырылады биыл төрт жарым мың ақтөбелік жас әскер қатарына шақырылады қабылдау науқанының бірінші кезеңі наурыздан маусымға дейін өтеді ал екіншісі күзде айым сүлейменова эльмира рахмешева жомарт құдайбергенов асылбек абекенов тдк ақырғы екі телеарнасы ақтөбеден